Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біз Қазақстан және Финляндия арасында ойынға келдік. Дәл артынан қарап тұрсаңыздар, адам өте көп келген. Аншлаг болмақшы, барлық билеттер сатылды. Және бүгінгі ойын туралы кішігірім айта кетсек, қысқаша айтсақ, топ матч болмақшы осы біздің группадағы. Қазақстан және Финляндия ол біздің группамыздағы екі лидер. Және жеңімпаз команда бірінші орынға көтеріледі, және сонысымен қызық болып тұр бүгінгі ойын. Және бүгінгі менің прогнозым Қазақстан Финляндия 2-1. Ал ойын счетін сонда көре жатамыз. Міне стадионның ішіне кірдік. Дәл қазір үшінші этажға барамыз. Сол смей отыратын жерге. Бізге программалар берді. Осында әдемі қылып жасап қойыпты. Бірінші бұнда қалың программа көріп отырмын. Алдында ұлттық құрама Астана болсын, кішігірім жұқа программалар болатын. Бұл енді кәдімгі кітап қой, база жоқ. Қостанайда осында программаларды 3000 теңгеден сатады. Атмосфера мықты стадионда. Қарап тұрғаныңыздай, барлық жерде көк туымыз желбіреп жатыр. Өкінішке орай бүгінгі ойынды мен воротаның артында, қақпаның артында түсірмейтін болдым. Бірақ бір жағынан жаңкүйермен бірге боламын. Ұлттық құраманың Ультрастың бірге тамашалайтын боламын. Алда көре жатамыз. Ойыншылар алаңға шықты. Бапкер Магомед Адиев, Селяга. Мен фаналский секторға кеттім. Көріскенше. Ойын басталды. Әзірге доп алаң ортасында. Алда көре жатамыз. Есеп 5-ші минута. Ойын есеп әлі 0-0. Жігіттерге сенеміз. Қазақстан шабуылы! Актер Зайнудинов. Едіге жоққа бірақ доп. Тоғыздықтан бері кетті. Есеп 0-0. Сәл қалды бірақ.
жарақат алып қалған секілді. Исламбек Қуатқа қарсы ойнайын деп. Ондай да болып тұрады. Қазір 10 минута, есеп 0-0. Ультрас, ұлттық құраманың Ультрасы шығып бара жатыр. Себептерін білмейміз әзірше, бірақ оралады деп сенеміз. Наших не запускают. Из-за этого? Один за всех и все за одного. Один за всех. Бұл істің себебі кейбір фанаттарды кіргізбей жатыр екен, сондықтан соған қарсы қалай айтсақ болады, протест десек болады, сол кішігірім протест, бірақ қайта оралады деп сенеміз. Давай! Мықты шабуыл болып еді, Абат 1-1 шығып. Бірақ алда тағы да осындай сәттер көп болады, сенеміз, Қазақстан алға. Ультрас қайтып оралып келді. Бағаны айта кеткендей кетіп қалған еді. Бір себептер үшін. Бірақ енді оралды, енді жігіттерімізге, ойыншыларымызға осындай. Қазақстан шабуылы, Абат Айымбеков. 27 минута, есеп 0-0. Міне, Волна келе жатыр. Қазақстан шабуылы. Момент. Финляндияның қақпашысы Градецкий ұстап алды голды. Есеп әлі ашылған жоқ, 0-0. Қазақстан салат, алға Қазақстан. Бірінші тайм аяқталды. Есеп 0-0 болды. Ойын туралы айта кетсек, ойын алаңда ойын тең болды. Қос командада шабуылда болды. Қазақстанда да ойынның басында көптеген моменттер болды. Және де дегенмен бірінші таймда финдер гол салып кетті, бірақ VAR жүйесі арқылы бұл голды есепке алынбады. Негізі финдарды ұтуға мүмкіншілік барлық мүмкіндік бар. Және де ұтамыз деп сенемін. Бағана айта кеткендей, менің ойымша есеп 2-1 болады деп. Алға Қазақстан. Менің алдымда тұрған Финляндияның фанаты Веса. So, Веса, please, can you share with your emotions about the first half? I'm confident we're going to win it. And also about the goal, in your opinion, it was correct to allow? VAR will check it out anyway. They looked okay. So, in your opinion, can you share with the prediction? Prediction. Sorry? Prediction. Finland 2, Kazakhstan 1. Okay. And so, can you share with your emotions about the city? Oh, I like it. People are good. Kazakhstan people are very nice. I'm very happy to be here. Финляндия құрамасының жанкүйерлері арнайы Финляндиядан келген. Біршама адам жиналыпты. Бұл да өзі ерлік қой. Басқа стадионға келіп, Қарсылыс стадионына барып, қолдау деген ол да бір ерлік. Менің алдымда тұрған Солтүстік Ирландияның фанаты Рисо. Рисо, which team do you support today? I see you are a fan of North Ireland, yeah? In your opinion, which team will win today? I don't know. I would hope that, but the game is so close, very close, no either way. Because Kazakhstan always defeated Denmark here. So, I don't know. I'm not sure that
place, yeah? In the group stage. But I'm hoping that both Kazakhstan and Finland will go to the Euros. So, do you believe that your team qualified to? Yeah, Finland will be. But I hope Kazakhstan is will because there's such a sensation right now. Nobody expected them to beat Denmark here, what they did. And I hope that Finland and Kazakhstan will go. Because Kazakhstan has never been to the Euros before. So that would be great. That's all I fans. Yeah, tonight Kazakhstan can to the Euros. And so, last question: how many fans will come to North Island and Kazakhstan game? I'm not sure, right? Maybe like 27, 28,000 people right now. From North Island. Громче говори, не слышно. Менің алдымда тұрған Қазақстан аңызы Давид Лория. Давид, как вам первый тайм? Сложная игра. Финны видно, что играют больше оборонительный футбол, пытаются следующий вперед. Нам приходится идти в атаку, мы хотим победить, поэтому немножко появляются стороны сон. Они видно, что нас опасаются. А вот что скажете о первом голе сборной Финляндии, который отменили? Нет, ну там мяч вышел за пределы поля, то есть если бы его засчитали. Какой ваш прогноз на сегодняшнюю игру? Мы верим только в нашу победу. Можете счет назвать? Нет, счет никогда не назовем. Неважно, какой будет счет, главное, чтобы была победа. Вы сами выступали в сборной Казахстана в качестве голкипера. Не могли бы оценить игру Игоря Шавского сегодня и до... Можно? Смотрите, у нас есть такая примета, не примета, я не знаю, во время игры вратарей не обсуждаем. Если мы хотим, чтобы он отыграл на ноль. Все, рахмет. Казахстан шабуы! Ай-ай-ай! Бірінші тайм, екінші тайм енді басталды. Енді қауіпті сәттер Қазақстан құрамасынан болып жатыр. Алаңға қателеспесем Максим Самородов шықты. Қалғанын көре алмай жатырмын. Қазақстан ұтады деп сенімдеміз. Есеп әлі 0-0, бірақ салатында сенімдімін. Алға Қазақстан. Максим Самородовқа сары қағаз беріп еді. Төреші көрермендердің назарына ілікті. Қысқашалай айтсақ, ызасына келтірді бұл шешім. Бірақ Финляндияның шабуылы қауіпті шабуыл десек те болмайды. Себебі біздің жігіттер допты алып, алға шықты. Максим Самородов! Самородов! Самородов, давай! Ян Бараговский! Самородов! Бахтияр! Жігіттерге сенеміз! Лев Скворцов! Ай! Финляндия шабуылға шықты, қарымта шабуылға. Ай-ай-ай-ай, өте қауіпті, өте қауіпті. Шавский! Мықты сәл жасады. Есеп әлі 0-0. Қазақстан құрамасына ойыншылар ауысты. Аслан Дарабаев, Лев Скворцовтың орнына Рамазан Оразов пен Еркін Тапалов алаңға шықты. Мен сенімдімін, бұл ойыншылар біздің ойынымызға күш әкелетініне. Есеп әлі ашылған жоқ, 0-0. Алға Қазақстан. Ян Бараговский, Қазақстан шабуылы. Асқаттағы берген. Исламбек Қуат Марычкинге берді. Марычкин кімге? Еркін Тапалов.
Жақсы комбинация еді. Бұрыштама голын тебетін боламыз. Өкінішке орай бұрыштама голы ештеңеге айналдырған жоқ, голға айналған жоқ. Есеп әлі де 0-0. Бірақ алайда 15 минуттай уақыт бар. Қазақстанда барлық мүмкіндік бар 30-ты алып кетуге. Өкінішке орай Қазақстан құрамасы гол өткізіп алды. Голды соғылған Антман деген жартылай қорғаушы. Әлі ойын бітуіне 12 минуттай бар. Әлі барлық уақыт бар. Қазақстанға бәрін түзету үшін Қазақстанға сенеміз. Қазақстан оның алдында да бірнеше рет камбэктер жасаған болатын. Сол үшін біз ары қарай сенеміз. Алға Қазақстан. Және 18 номерде Тимур Досмағамбетов шықты. Double substitution for team of Kazakhstan. Players with number 11, Jan Baramovsky, and 19, Батекааа Зайнудинов. Қазақстан шабуылда Зайнудинов пен Бараговскийдің орнына Чесноков пен Досмағамбетов шықты. Тимур ойынды күшейтеді деп сенімдеміз. Рамазан Оразов. Бұрыштама добы болады қазір. Асқат тағы берген. Ислам Чесноков. Тағы да бұрыштама добы. Өкінішке орай Финляндияның қақпашысы допты ұстап алды. Есеп әлі де 0-1 Финляндияның пайдасына. Қазақстан шабуылға шығыңдар, жігіттер, давайте! Бля. Нұралы, давай, жер аттың басын. Исламбек Қуат. Өкінішке орай болмай қалды. Өкінішке орай Қазақстан құрамасы Финляндияға 1-0 есебімен ұтылып қалды. Негізі өте, қалай айтсам болады, ауыр жеңіліс. Себебі бұл ойынды ұтсақ, біз бірінші орынға шығушы едік. Единогласный лидер болып, бірінші орында тұрушы едік. Бірақ ойын туралы айта кетсек, Қазақстан мен Финляндия тең ойнады. Бір деңгейде ойнады. Қазақстанда да көптеген сәттер болды, және де Финляндияда өздеріңіз көрдіңіздер деп ойлаймын. Сондықтан да жігіттер, ең маңыздысы, жігіттер намыспен ойнады. Намыс болды.
Енді келесі Солтүстік Ирландияға қарсы ойында құрамамыз ұтады деп ойлаймын. Менің алдымда тұрған Финляндия құрамасының ойыншысы Кайринен. So, comment the game. Congrats also with victory. Yeah, it was a difficult away match, but obviously we are very satisfied with the result and full confidence on the Sunday's game against Denmark. And do you agree with that? It was a tough game to you and also to Kazakhstan. Yeah, definitely. I think it was most of the game like 50-50, and Kazakhstan is a very good game, and we have a lot of respect for them and for their players. So. But luckily for us, we managed to score the 1-0 goal, and after that we killed the game. Which player was more like dangerous for your team from Kazakhstan? I wouldn't say any specific players, but I think the whole team has a lot of quality with the ball and also without the ball, and they have a lot of energy and they are fighting throughout the 90 minutes. So, like I said, we had a lot of respect for them, and actually we got the win. And so, can you comment the first goal, which was fired? It was a goal? I don't know. To be honest, I didn't see it if the ball was out or not, but it was greatly done from our winger. But unfortunately, they said it was out, so that's how it is. So next game you play with Denmark, yeah? Mm-hmm. So can you share with prediction? Yeah, that will be another huge challenge for us. Denmark, like we all know, it's an amazing team with a lot of quality in every position, so it will be a huge challenge for us, but I think we are ready and we are playing home as well, so that will give us more energy. So, Mr. Kanerva, congrats with the victory. Can you comment the game? Yeah, thank you. It was a tight game as expected. Luckily we got the goal at the end of the game and 3 points. We knew that it's going to be a very difficult task for us. We knew the quality of the Kazakhstan team. I have to thank the atmosphere at the stadium. It was fantastic. All the home supporters were making some noise and creating that atmosphere. Yeah. Now we have played 5 games, we are halfway with the qualification, everything is open, and it's nice to meet Kazakhstan and Helsinki in October. And so, in the first half, you make a goal, but it was fired by referee, by VAR. Do you agree with it? I haven't seen the situation, was the ball over right or not. Yeah, it's hard to say. Maybe, it's right. Yeah. Luckily we got the goal anyway, the winning goal. And of course we have a couple of chances to make other goals as well. Which player was danger and for your team from Kazakhstan side? From Kazakhstan, of course, we played skillful players, David Loria, a lot of good players. It's hard to say who was the best of their team today. But there are a lot of options. Think about the guys who came on from the sub, Europe and so on. Those guys, there are a lot of options as attackers as well. So I'm sure that Kazakhstan will be in the fight of those qualifying places to Euros. And so it's interesting fact, it's your third victory under Kazakhstan. So can you share with your emotions? As you can notice, I'm very happy, of course. It was lovely to visit here in Astana with good memories when we played the World Cup qualification. 2 years ago, we won 2-0, today 1-0. Good memories, and I'm very happy. Nice city, very beautiful. And last question, can you share with prediction to next game with against Denmark? Prediction. Prediction, of course, yeah. We all thought that, and I still do, that Denmark is the top favorite to win the group. Of course, Kazakhstan had to really top here by winning Denmark after being 2-0 down. And if you think about the squad they have, a lot of quality players playing in Premier League, in top European leagues. Yeah, we have a tough task to get a point or win from them, but we do our best.
Бүгінгі футбол күні өз дегеніне жетті. Өкінішке орай Қазақстан 1-0 есебімен Финляндияға бас түсті. Жалпы ойын тең болды, нашар емес деп айта аламын, бірақ Қазақстанға сәттілік жетіспей қалды. Сондықтан бүгінгі күнді біз жеңіспен аяқтадық. Бірақ алайда воскресенье күні, жексенбі күні Солтүстік Ирландияға қарсы ойын ойнаймыз, өткіземіз. Және сол ойында жеңеміз деп сенімдемін. Сіздермен болған мен Бекар Сәрімхан. Сау саламатта кездесеміз.